Саламатсыңдар ма балалар, бүгін қазақ тілінен 42-ші сабақты өтетін боламыз. Ең алдымен арнамызға жазылып алыңдар, себебі бүгін барлық тапсырмаларды орындаймыз. Және де балалар, біздің арнамыздан тыжбы быжып жауаптарын таба аласыңдар. Ол үшін подписаться деген қызыл батырманы басып, қоңыраушаны басып қойсаңдар, сендерге міндетті түрде бірінші болып көрініп тұратын болады балалар. Сонымен балалар, бүгінгі сабағымызды бастайық. 18-ші тапсырма: мәтінді оқы, ұтымды жауап. Болашақ суретші бала бір күні 13 жыл қой бақтым, енді оқимын. Таяқ қуат болса да мұрат емес деп Жаркентке жаяу кетеді. Жаркентте байларға жалшы болып аздаған тиын тебен табады. Ол ақшасына қағаз, бояу сатып алатын. Әбілхан 25 жасқа келгенде оқу іздеп Алматыға жол тартады. Оның небәрі 2 сыныптық білімі болды. Атақты суретші Николай Гаврилович Хултовқа салған суреттерін көрсеткенде ол баланың өнеріне қайран қалыпты. Сурет салуды қайдан және кім үйреткенін сұрағанда Әбілхан Қастеев: таудың бұлағынан, қойдың құлағынан, анамның киізінен, ешкімнің мүйізінен деп жауап берген екен Әміртай Бөриевтен. Мәтін кім туралы? Мәтін, балалар, суретші Әбілхан Қастеев туралы екен. Әбілхан Қастеев туралы не білесің? Әбілхан Қастеев 1904-1973 жылдар аралығында дүниеге өмір сүрген қазақтың әйгілі кескіндемешісі, график суретші, қазақ бейнелеу өнерінің негізін салушылардың бірі. Туып өскен жері Алматы облысына қарасты Жаркент төңірегі. Қазақстанның халық суретшісі. Қазақстан суретшілер одағы басқармасының төрағасы. Әбілхан Қастеев суретші ретінде өзіндік дара қолтаңбасымен ғана ерекшеленіп қоймай, туған жері мен өскен елін перзенттік махаббатпен жырлай алған бір туар суреткер. Әбілхан Қастеевтің Хултовқа берген жауабын топта талқыла, ол неліктен солай жауап берді? Әбілхан Қастеевтің бұл жауабы суреттерін далада қой бағып жүріп, табиғаттың әдемілігіне тамсанып шығарғандықтан Николай Хлудовқа солай жауап береді екен. Келесі мәтін кімнің атынан баяндалып тұр? Мәтін, балалар, Әбілхан Қастеевтің атынан баяндалып тұр. Мәтіннің авторы Әміртай Бөреев екен, балалар, иә? Мәтіннен туынды сөздерді тап. Мәтіндегі туынды сөздер ол суретші, жалшы, сыныптық, атақты деген сөздер екен, иә? Бірінші суретші сөзіндегі сурет сөзі түбірі ші, ол бізде қосымшасы. Жалшы сөзінде жал түбірі ші қосымшасы. Сыныптық сөзінде сынып түбірі ты қосымшасы. Атақты сөзінде атақ түбірі ты қосымшасы болып келеді екен, балалар. Келесі 19-шы тапсырма: мақалдың қатесін түзеп жаз. Білімді жастан ақыл шығар, ақылды қарттан нақыл шығар. Дұрысы, балалар, білімді жастан ақыл шығар үтір, ақылды қарттан нақыл шығар. Нүкте. Балалар, бұл жерде білімді сөзі үлкен әріппен жазылу керек және ең соңында нүкте қойылу керек. Туынды сөздерді тауып, оларды сөз құрамына талда. Туынды сөздер бұл жерде білімді, ақылды деген сөздер екен. Олардың түбірлері білім және ақыл болса, жұрнақтары д, д деген жұрнақтар жалғанып тұр екен, е балалар. Мақалдың мағынасын қалай түсінгеніңді айт. Мақалдың мағынасы: егер білімді жастарымыз ақылды болса, ақылды қарттарымыз сол жастарға өзінің нақылын айтып отырады деген мағынада айтылған екен бұл мақал. Келесі 20-шы тапсырма: берілген жұрнақтарды қандай сөздерге қосып жаңа сөз жасауға болады? Пас, шы, хана, кер, қой деген жұрнақтар берілген, е? Сол жұрнақтармен бірге қосып сөз шығаруымыз керек біз. Мысалы, өнер, паз деген жұрнақ жалғаймыз. Аспаз, шы деген жұрнақ жалғаймыз. Ас, хана деген жұрнақ жалғаймыз. Талап, кер деген жұрнақ жалғанады. Әуес, қой деген жұрнақ жалғанады екен, балалар. Жаңа сөздердің мағынасын түсіндір. Балалар, өнерпаз дегеніміз ол шебер адам дегенді білдіреді екен. Аспазшы ол дәмді тағамдар дайындайтын адам. Асхана тамақ ішуге арналған орын. Талапкер
жоғарғы оқу орнынан түсіп жатқан студенттер немесе оқушылар. Әуесқой қандай да бір нәрсеге құштар адамды әуесқой дейді екенбіз балалар. Келесі 21-ші тапсырма бізде шығармашылық үзіліс. Бір дыбыс екі рет қайталанбайтындай етіп жаңа сөз жасап жаз дейді балалар. Бірінші, тон қосылған шар. Шортан мысалы, иә? Үй қосылған кіш. Үйшік сөз шығаруға болады. Бар қосылған қыр, қыз. Қар біз сөзі шығады. Гері қосылған дәр. Дәрі гер сөзі шығады. Ық қосылған бал. Балық сөзін шығаруға болады екен балалар. Осымен балалар біздің сабағымыз аяқталды. Арнамызға жазылуды ұмытпаңдар. Ең жақсы және толық жауаптарды тек біздің арнамыздан ғана таба аласыңдар. Сау болыңдар балалар.